Армысыздар, құрметті көрермендер, назарларыңызды Ақтау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебі жаңалықтары. Сіздермен бірге Іңкәр Оңаш. 90-ның 2-сі күні мектебімізде 100 кітап жобасы аясында кітап «Алтын қазынам» атты әдеби сазды кеші өткен болатын. Бұл кеш кітапхана ұжымымен ұйымдастырылды. Әдеби сазды кеш жайлы әріптестерім Аслай Нұрғалиева, Айдан Орынбасарова баяндайды. Бұл шараның негізгі мақсаты балалардың ой санасын өсіру, баланы дамытуға ықпал ету. Кеште менің атым Қожа, Аманай мен Заманай сынды танымал шығармалардан сахналық көріністер қойылды. Интернат оқушылары көрермендерге жыр шумақтарында оқыды. Көрермендер балалық шаққа саяхат жасағандай болды. Сонымен қатар әлем әдебиетінің шығармалары да айтылмай қалмады. Мәселен, ақын Иван Буниннің «Вечер» өлеңі көрермендердің ду қол шапалағына ие болды. Алдағы уақытта мұндай әдеби кештер жиі ұйымдастырылады деген үмітпен оралдық. Аслай Нұрғалиева, Айдана Орынбасарова, арнайы жаңалықтар қызметі үшін. Жақында мектебімізде Creative Eco Video Awards атты эко-сайыс жарияланған болатын. Сайыс жайлы Тамири Салтайдың және Анель Рамбаеваның сюжетіне назар аударайық. Мектебімізде Creative Eco Video Awards атты шаңырақтар арасындағы эко-сайыс бой көтерді. Сайыс талабы бойынша оқушылар шаңырақтарымен диалогсыз, суды үнемді пайдалану көрсетілген, қалған жанрларында 1,5-4 метр аралығындағы видеоны түсіріп, өңдеуге тиісті. Ал қарашаның 5-ші жұлдызында үздік видеоны сонымен қатар актер, актриса, режиссер және монтажерді білетін боламыз. Ал байқаудың баннерін жасауға мектептің әрбір оқушысы атсалысты. Олар қолдарын түрлі түсті бояулармен бояп, Creative Eco Video Awards ағашында өз ізін қалдырды. Қараша айының алғашқы аптасы химия-биология апталығы болып жарияланған еді. Апталық жайлы және ондағы шаралар туралы әріптестерім Диана Нұрдәулетова және Бекзат Орынбасар баяндайды. Химия-биология апталығы мектебімізде алғаш рет ұйымдастырылған апталықтардың бірі болды. Химия-биология бірлестігі мүшелерінің барлығы қатысқан шаралар балалар үшін қызықты өтті. Апталық барысында дене шынықтыру және химия-биология пәндерінің қосылыстарымен эстафеталық жарыс ұйымдастырылды. Жарыс барысында балалар шеңбер айналдырып, мәреге жеткеннен соң мұғалімдер дайындаған тапсырмаларды жедел орындады. Осы күні белсенді оқушылар сыйлықтарға ие болды. Бұл апталық мектебіміздің оқушыларына пайдалы болды деген ойдамыз. Бекзат Орынбасар, Диана Нұрдәулетова, арнайы жаңалықтар қызметі үшін. Қарашаның 7-сі және 14-ті күндері Ақтау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде директор клубына арналған футболдан шағын турнир өткен болатын. Турнир жайлы шағын бейнесюжетке назар аударайық. Ақтау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің тарихында тұңғыш рет директор клубына арналған футболдан шағын турнир өткен болатын. Қарашаның 7-сі және 14-ті күндері өткен турнирге жалпы 12 шаңырақ қатысты. Олардың арасынан суырылып шыққан тамшалы шаңырағы директор клубын иеленді. Ал Шерқала және Әбішата шаңырақтары жүлделі 2-ші және 3-ші орындарды қанағат тұтты. Сонымен қатар ойыншылар үздік шабуылшы, үздік қорғаушы тәрізді номинациялармен марапатталды. Турнирге жанкүйерлер де ойыншылар да өте белсенді қатысты. Маған бүгінгі жарыс ұнады. Бұл жарыстан мен жақсы әсер алдым. Оқушыларымыздың салауатты өмір салтын ұстанатынына өте қуаныштымыз. Алдағы уақытта олар өздерін басқа да жақсы қырларынан танытады деген үміттеміз. Әзірге осы, келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.